Жұлдыз жорамал. Армысыз, тыңдарман! Назарларыңызға 19 мамырға арналған жұлдыз жорамалын ұсынамыз. Тоқты. Тоқтылары, бұл күн күтпеген өзгерістер алып келеді және сіздерді төзімділікке тексереді. Абайсыз айтылған сөз, тежелмеген эмоциялар қиындықтар туындатуы мүмкін. Сондай ақ жоспарланбаған шығындардан аулақ болыңыздар. Торпақ. Торпақтары, бұл күні өз мәселелеріңізбен достарыңызға көмек беру арасынан таңдау жасауға тура келеді. Ал жұлдыздар дәл осы күні еш тәуекелге бел бумауға кеңес береді. Жұмыста әріптестеріңіздің көмегіне арқа сүйей аласыздар. Ал ғашық торпақтарға шыдаммен күту керек. Егіздер. Егіздер, бұл күні сіздер ақылдарыңызбен дос емессіздер. Нәтижесінде нәтижесіз жобаларға ұрынасыздар. Жұлдыздар шатаспау үшін өзіңіздің жеке тілектеріңізбен шынымен де қажет дүниелердің ара жігін ашып алуға кеңес береді. Шаян. Шаяндар, бұл күні сіздер үшін бәрі жеңіл. Қандай істі қолға алсаңыздар да, бәрін оңай атқарасыздар. Қаржылай табыс тауып, іскерлік ұсыныстарға ие боласыздар. Достарыңыз бен туыстарыңыздың көмегіне арқа сүйей аласыздар. Сондай ақ сіздерден де көмек күтетін жандар бар, беттерін қайтармаңыздар. Арыстан. Арыстандар, күннің бірінші жартысында қиындықтар туындауы мүмкін. Жұлдыздар бұл уақыт аралығында ешқандай маңызды шешім қабылдамауға кеңес береді. Сондай ақ ұсақ қателіктерге бой алдыруларыңыз мүмкін. Алайда қапаланудың қажеті жоқ. Күннің екінші жартысында бәрі өз бетімен реттеледі дейді жұлдыздар. Бикеш. Бикештер, бұл күн қаржылық мәселелер үшін тиімді. Күтпеген жерден үлкен табыс сіздерді қуантады. Сондай ақ өздеріңіз үшін ғана емес, өзгелер үшін де пайдалы істерді жасауға мүмкіндік туындайды. Беделді жандардың алдында абырой жинайсыздар. Таразы. Таразылар, бұл күнді сіздердің мансаптарыңыздың жоғарылауына көмегін тигізе алатын жандармен араласуға жұмсаңыздар. Жұлдыздар сәтті сәйкестіктер көп болады деп уәде беруде. Сондай ақ бұрын соңды ренжітіп алған жандарыңыздан кешірім сұрауды ұмытып кетпеңіздер. Сары шаян. Саршаяндар, бұл күнде іскерлік кездесулер жоспарланған болса, жұлдыздар кездесуге аса мұқият дайындалып баруға кеңес береді. Себебі ұсақ қателіктің өзі сәтсіздіктің себебі болуы мүмкін. Сондай ақ арманыңыздың қолжетімді жерде тұрғанын есте сақтаңыздар. Тек сәл ғана талпыну керек дейді жұлдыздар. Мерген. Мергендер, бұл күнде жүйкені тоздыратын сәттер көп болады. Өзіңізді өзіңіз жақсы жағынан көрсетуге деген талпынысыңыз дұрыс, бірақ шектен шығып кетпеңіздер дейді жұлдыздар. Сондай ақ қаржылық мәселелерді шешуге асықпаңыздар. Ең бастысы, ақпаратты терең зерттеңіздер. Сол кезде қателікке жол бермейсіздер. Тау ешкі. Тауешкілер, өмірлеріңізде маңызды өзгерістер болады. Көптеген тауешкілер көптен күткен жаңалықтарын естиді. Алайда сәттілік қанша оңай және қолжетімді болып көрінсе де, өз күштеріңізді дұрыс бағалап, шешімді ақылмен қабылдаңыздар дейді жұлдыздар. Су құйғыш. Суқұйғыштар, бұл күні ерекше сақ болыңыздар. Қиындықтар сіздер күтпеген тұстан туындаулары мүмкін. Әсіресе айналадағыларға жұмыс барысындағы, жеке өмірдегі ешбір ақпараттарды айтпаңыздар. Әр қадамды алдын ала жоспарлап, әріптестеріңізбен абайлап сөйлесіңіздер. Балықтар. Балықтар, бұл күннің бірінші жартысы өте сәтті. Көп істеріңізді атқарып тастауға мүмкіндік бар. Тек уақытты зая кетіріп алмасаңыздар болғаны. Ал күннің екінші жартысы соншалықты сәтті емес. Аздап қиындықтар туындауы мүмкін. Бұл күні ешкімнен көмек күтпей, тек өз күштеріңізге сеніңіздер. 19 мамырға арналған жұлдыз жорамалы осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын! Жұлдыз жорамал.